Ассаламу алейкум. Бүгін мен тағы да өте бір маңызды мәселені көтергім келіп отыр. Бүгінгі тақырып денсаулыққа байланысты. Мынау қазіргі таңда өзіңіз естіп жатқан боларсыз, көріп жатқан боларсыз, омикрон деген вирус туралы. Бұл ойнайтын вирус емес. Қазіргі таңда осы вируспен ауырып қалып жатқан бауырларымыз өте қатты қиын жағдайда болып жатыр. Бұл вируспен ауырған кезде мынау адамның сүйегі сырқыраған кезде адам жанын қоятын жер таппай жатыр. Бұл вирус бір апта 10 күннің ішінде адамды қадымыдей сорып тастап жатыр. Түсінесіз ба? Сондықтан қазіргі кезде ауырмайтын әрекет істеу керек. Бәрі өздеріңіздің қолдарыңызда тұр. Мына ауру деген бұл салдары болып есептеледі. Адам бірінші жылдар бойы себебін істейді. Оның 4 маңызды себебі бар. Адам сапалы су ішпейді, екінші асты дұрыс қабылдамайды, үшінші бұл адамда қозғалыс жоқ, бір сағат жүрмейді күніне, төртінші жасушаға азық жеткізбейді. Осы 4 маңызды себеп адамды ауруға әкеп отыр қазіргі таңда. Ал енді бұл үлкен мәселе, осы үлкен мәселеге тағы бір үлкен мәселе қосылып отыр. Қазіргі таңда адам синтетикалық асқа қалай өтіп кеткенін білмей қалды. Қазіргі таңда біз қабылдап отқан асқа заттарымызды өздеріңіз білесіздер қандай екен, жатқан химия. Бірақ осындай жағдайдың өзінде де денсаулықты жақсы жағдайда ұстауға мүмкіндік бар. Оны Алла Тағала беріп қойды. Бірінші, су ішіңіз сапалы. Екінші, асты дұрыс қабылдаңыз. Үшінші, бір сағат күніне жүріңіз. Төртінші, жасушаңызға азық жеткізіңіз. Бұл сіздің қолыңыздан келеді ма? Әрине келеді. Қазір жалқаулануға болмайды, бауырым. Түсінесіз бе? Қазір ойнайтын уақыт болып тұрған жоқ. Мынау мен 3 күн болды. Мұздай суды үстіме құюды бастадым. Әсері өте керемет екен. Мен көп қабатты үйде тұрамын, кешке таман балконға 10 литрлік шелекке су құйып қоямын, азында тұрған кезде 1-1,5 сантиметр мұз қатады. Ваннаға келемін да, соны үстіме құйып аламын. Құйған кезде салқын, бірақ одан кейінгі әсер бір денеңізден от шығып жатқан сияқты. Вообще керемет бір жағдайда адам болады екен. Енді қараңыз. Бұл не үшін керек? Мынау адам мұздай суды үстіне құйып болған кезде адамның температурасы 42 градусқа көтеріледі екен. Қысқа мерзімге. Сол 42 градусқа көтерілген кезде мына адамның денсаулығына зиян әкелетін нәрселердің бәрі бірден өліп қалады екен. Түсінесіз бе? Бұл өте керемет нәрсе. Бірақ бұған ең бірінші мына жер дайын болу керек. Сосын азында суды құйып болғаннан кейін суық суды қайтадан суды толтырамын да шелекке қайтадан қоямын. Ол суды мен кешке пайдаланамын. Сонда күнде мен азында және кешке осы нәрсені әдетке айналдырып отырамын. Енді әсері өте керемет. Сондықтан бауырым тағы айтам. Қазір ауырмайтын әрекет істеу керек. Ауырған кезде ешкімнің іш нәрсесі кетпейді, қиналатын сізсіз. Бұл келешекте бұл вирустар бар емес па, өзінің нәтижесін тағы көрсетеді. Сондықтан осы жағдайды болдырмаудың амалын істеу керек. Ол сіздің қолыңыздан келеді. Сіз ойланыңыз, мен сізге сәттілік тілеймін.